24 кезет теле арнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Нүгірбек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің әріптестерім сіздерді мәдениет жаңалықтарымен таныстыратын боламыз. Астанада қазіргі заман өнер мұражайы қабырғаларын Асхат Дінікеевтің туындылары әсемдей түсіп, жаңа реңк беріп отыр. Дала кентаврлар деген ерекше атауға ие болған татар суретшісінің жеке көрмесінің ашылу салтанаты болып өтті. Оның туындыларынан орын алған халықтық нақыштар аңызбен өріліп, ал шығыстық тақырып тарихпен үндесіп отыр. Асхат Дінікеевтің кескіндемелерінде барлығы да толық үйлесімділік тапқан. Мерейтойлық көрмесінде автордың 100-ден аса туындылары қойылып отыр. Оның жаны шығыстық адамға тән. Ол бұл ой өрнектер, өрімдер жайлы, соған тән философия, орман далалар туралы ән шырқайды. Ол Башқұртстанда өмір сүріп, ғұмырын сол өлкеде өткізгендігін білініп ақ тұр. Тіпті мен бір кездері сахнаға шығып сөз сөйлегенімде оның шығармашылығына башқұрт балы төгілген деген едім. Суреттері түрлі бағы техникасында орындалған, сонымен қатар кескіндеме тақырыбы да ерекшеленіп тұрса да, суретшінің қолтаңбасы бірден байқалады. Асхат Дінікеев көпшілік назарына өзінің жаңа жұмыстарымен қоса бұрындар жасалған туындыларын да ұсынды. Қалғалам шебері елордаға сонау 1969 жылы келген болатын. Содан бері суретшінің негізгі әрекет қызметі Астанамен тығыз байланысты. Егер әр күн сайын ізденсең де, бұнымен тоқталмайды, шабыт кетпейді. Ал егер үзіліс жасасаң, қайта бастау қиынға түсер анық. Сондықтан да суретші тоқтамай жұмыс істеу керек. Жұмыс істеу керек, тағы да жұмыс істеу керек. Сонда ғана сенен бір нәрсе шығады. Бүгінгі таңда автордың аты кең таралған, оның жұмыстары тамыды елдермен қатар Еуропа мен ақшта да сатылып алынады. Астана қаласының қазіргі заман өнер мұражайында шебердің бай топтамасымен мақтанылады. Мұражай қорында олардың саны 22-ні құрап отыр. Суретшінің кескіндемелерін биылғы жылдың 3-ші желтоқсанына дейін тамашалап баға бере аласыздар. Ел ордасы Астана, ұлы философ әрі ақын Шәкәрім Құдайбердіұлының туғанына 155 жыл толуын атап өтті. Шығармашылық кеш барысында Астана қаласы әкімдігінің мемлекеттік филармониясының халық әндері бөлімінің орындаушылары ақынның әндерін шырқады. Олардың ішінде ақынның сахнада алғаш рет айтылып отырған жыр маржандары да бар. Шәкәрімнің әндері нағыз тыңдармандардың ортасына жақсы таныс. Сондықтан да олар кештің басты міндеті ақынның шығармашылығын жас ұрпақ арасында насихатталу еді. Мына көрерменге де кішкене Шәкәрім әндері көп таныс емес. Сондықтан енді бүгінгі мына концертіміз арқылы көрермендерімізді біледі ғой деп ойлаймын. Сол кісінің әндерін насихаты бұл кісі өте философ, ғалым, жан жақты дін танушы. Мынау әндерінің өзі сондай бір күрделі, кез келген адамның ыңғайына келе бермейтін. Онда ол кісінің де әндерін жаңағы әншінің әншілігі ғана орындайды. Мемлекеттік филармониясының халық әні бөлімінің негізгі міндеті өз тыңдармандарын 18-19 ғасыр сал серілерінің шығармаларымен таныстыру. Сол себептен де мұндай концерт алғашқысы да соңғысы да еместігін сенімді айтуға болады. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ балалар театрында Бремен музыканттары спектаклі қойылады. Республикалық неміс драма театры тест қойылымын ұйымдастырмақ. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет бағдарламасы сондай ақ бізді 24.кз сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.